сәлем достар ол алматы компаниясының келесі сабағына қош келдіңіздер және бұл сабақта windows 10 операциялық жүйесімен танысуды ары қарай жалғастырамыз білем бұл жерде көріп тұрғандарыңыз ә, негізінен фильмнің афишасы деуге болады яғни мен кіммін деген ә, бұл неміс мемлекетінің шығарған киносы екен және осы киноны бірнеше күн бұрын қарадым және маған өте ұнады яғни бұл киноның мағынасы осы хакерлер деп айтсақ болады яғни осы информатика IT саласындағы мамандардың жүйелерді бұзуы жалпы құпия ақпараттарды ұрлауы жалпы өте қызықты кино екен және маған ұнады сондықтан сіздерге көруге кеңес беремін және бұл киноны көрсеңіздер яғни жалпы осы қандай шабуылдар жасалуы мүмкін қандай ақпарат ұрлануы мүмкін жалпы осы қауіпсіздік саласындағы қандай қателіктер кетуі мүмкін деген сияқты жалпы бір мысал ретінде келтіруге болады яғни windows 10 операциялық жүйесі осы шыққалы бері интернет торабында пікірталастар туындап windows машинасында қауіпсіздікке байланысты кейбір туындаған мәселелер бар яғни windows 10 машинасы windows 10 операциялық жүйесі бұл қолданушылардың ақпараттарын microsoft компаниясының серверлеріне жіберуі мүмкін және сіздің кейбір құпия ақпараттарыңыз мүмкін интернет торабына шығып кетуі мүмкін бе деген сияқты сіздерде сұрақ туындауы мүмкін олай болса осы сабақты барынша қысқа қылуға тырысамыз және қандай қауіпсіздік шараларын есте сақтауға болады деген сұраққа бастапқы деңгейде жауап беріп көрейік өздеріңіз білсеңіздер microsoft компаниясының операциялық жүйесінің қайнар көз кодтары яғни түп тамыр кодтары ешқашан ашылмайды және оны ешқандай яғни әлемдегі компаниялар болсын басқа мемлекетаралық ұйымдар болсын ешкім білмейді және оны тек қана microsoft компаниясының мамандары ғана біледі сондықтан бұл операциялық жүйенің қандай мағлұматтарды теруі мүмкін және сізді қалай бақылау мүмкін бе деген сұраққа ешкім ашық жауап бере алмайды алайда люниксты ә, бұл жерде еске салып кетуге болады яғни Linux операциялық жүйесі бұл тегін әрі ашық операциялық жүйе және бұның кодтары әрқашан ашық және оны кез келген адам кез келген мақсатта қолдана алады яғни оң бағытта деп айтуға болады яғни оқуға пайдалануға көруге танысуға және өзгертуге мүмкіндігі бар ал windows машинасының опера... яғни windows операциялық жүйелерінің кодтарын біз ешқашан көре алмаймыз және бұл жерде қолданушылар әрқашанда яғни бір жағынан microsoft компаниясына өзінің ақпараттарын сондай ақ барлық бағдарламамен жұмыс жасау барысында сеніп тапсырады яғни microsoftқа сенім білдіреміз алайда соңғы уақытта осы соңғы операциялық жүйенің шығуымен байланысты интернет торабында кейбір пікірталастар болып яғни microsoft компания сіздің ақпараттарыңызды жинай деген сияқты мағлұматтар болған олай болса мен қазір бірден осыған көшейін мысалы мына жерде ә, байқап отырсаңыздар бұл жерде кейбір ақпараттар яғни жаңалықтарды ұсынуда осындай windows машинасының көптеген жаңартулармен келген белгілі алайда параметрлер соның ішінде құпиялық яғни құпиялықты қарастырамыз ә, және бұл жерде құпиялық параметрлерін өзгерту яғни байқап отырсаңыздар жалпы құпиялық параметрлер орын камера микрофон сөз қолжазба және енгізу дейді тіркелгі ақпарат осындай көптеген құпиялық яғни біздің жеке қалыпқа келтіру жұмыстарын көрейік және байқап отырсаңыздар бұл жерде бірнеше қалыпқа келтіру жұмыстары өшірілген байқаймыз яғни сіздерде оның барлығы қосылып тұруы мүмкін олай болса осыған кішкене оқып танысып көрейік және бұның барлығын мен сіздерге оқып жатпаймын тек бір екеуімен ғана танысайық және кейбіреуін мүмкін сіздер яғни өздеріңіздің операциялық жүйелеріңізде қарап оны өшіріп жатарсыздар мысалы жалпы құпия параметрлерін өзгерту деген жерге келетін болсақ ә, бұл жерде жазғаны мысалы бағдарламаларға жарнамалау идентификаторымды бағдарламалардың өзара әрекеттесу үшін пайдалануға рұқсат ету дейді сіздің операциялық жүйені қолдануға байланысты яғни қолданған бағдарламаларыңыз сол сияқты браузерде терген мағлұматтарыңызды жарнамалау идентификаторы яғни сізді қарап бақылап отырады деуге болады және кейбір ақпараттар осы бағдарламалар арасында тасымалдануы мүмкін олай болса Ә, бұл сізге ұнамаса онда міндетті түрде өшіріп тастағаныңыз жөн яғни сіздің не теріп жатқаныңызды және не іздеп жатқаныңызды ә, интернет торабында ешкімнің білгені қажет болмаса онда өшіріп тастаңыз ә, яғни бұл жерде сізге қосымша жарнамалар беріп мысалы интернет торабында жалпы гуглдың осы немесе сол сияқты micроsoftтың сіздерге жарнаманы ұсынуы мүмкін келесі сатыларды кішкене көз жүгіртіп оқитын болсақ бұл жерде мысалы windows дүкенінің бағдарламалары пайдаланатын веб мазмұнды яғни URL мекен тексеру үшін Smart Screen сүзгісін қосу дейді енді қазақ тіліндегі мағлұмат кішкене шадастырып түсініксіздеу болуы мүмкін олай болса бұны мән беріп жақсылап түсініп алғаныңыз жөн ә, және шынын айтқанда мен интернет торабында біраз тексерулер жүргізгенде бұның барлығын яғни қолданушылар өсір, өсір автоматты түрде бірден өшіріп тастап жатқанын байқаймыз алайда үнсіз түрде яғни бірінші операциялық жүйені орнатқанда бұл жердегі барлық құпиялықтар яғни қалыпқа келтіру жұмыстары қосылып тұрғанын байқайсыз олай болса көз жүгіртіп тексеріңіз мысалы келесі мысалы болашақта теру мен жазу мүмкіндігін жақсарту үшін microsoft корпорациясына менің жазуым туралы ақпарат жіберу дейді яғни сіз тақтада не терсеңіз ә, соны microsoft компаниясының серверлері тартып алуы мүмкін және сізге болашақта осы операциялық жүйені қолдануды икемді ету үшін ә, яғни қосымша ақпараттарды жіберіп яғни сізге жеңілдету мүмкін алайда бұл жерде қауіптің де бар екенін ескерген жөн яғни мысалы пернетақтаңызда не терілгені жалпы браузерде не тергеніңіз операциялық жүйені қолдану барысында не терігеніңізді интернет торабында соның ішінде microsoft корпорациясының алғанын қаламасаңыз онда міндетті түр түрде өшіріп тастаңыз енді келесі мысалы веб сайттарға менің тілдер тізімім арқылы жергілікті қатысты мазмұнға қатынасуды ұсыну дейді яғни бұл жерде байқағаным енді менің түсінуім бойынша Ә, яғни сіз қай тілде жұмыс жасасаңыз яғни қазақ тілінде немесе орыс тілінде жұмыс жасасаңыз сол арқылы гуглдан немесе бинг сияқты браузерлерден операциялық жүйедегі кейбір іздеу құралдарын пайдаланатын болсаңыз онда жергілікті аймаққа қатысты мағлұматтарды сізге жіберуі мүмкін ол қажет пе дейді олай болса қаласаңыз қосып қалдырасыз қаламасаңыз бұны да өшіруге болады енді құпиялық туралы мәлімдеме яғни осыны тағы да оқысаңыз болады өз бетіңізше яғни байқап отырсаңыздар бұл жерде құпиялық параметрлерін қалыпқа келтіру осылай жеке жеке іске асады және осының ішінде мысалы орын дейді яғни сіздің компьютеріңіздің қайда орнатылғанын осы microsoft компаниясы пайдаланып интернет арқылы сізге кейбір ақпараттар жіберуі мүмкін яғни жаңалықтар немесе жергілікті ауа деген сияқты оны қаламасаңыз тағы да бұл жерде Ә, бұл қалыпқа келтіру жұмыстарын өзгертуге болады және оны өшіріп тастасаңыз немесе қосып қойсаңыз болады енді байқасаңыз бұл жерде өшірілгенін байқайсыз және мен бұны алдында тексеру барысында өшіргенмін енді келесі мысалы камера дейді яғни кейбір бағдарламалар камера қолданады сол камераңыз автоматты түрде пайдалануға рұқсат бересіз бе дейді және бұл жерде мен тағы да өшіріп қойғанмын алайда сізде қосылып тұрғанына сенімдімін яғни бұны да назар аударып бір оқып шығасыз және қаламасаңыз яғни камераны Ә, мысалы заңсыз түрде қолданып кейбір енді енді түсінікті әрине көп жағдайда біз операциялық жүйеде енді қанша жұмыс жасасақ та ол жерде аса құпиялы мағлұматтар болмауы мүмкін яғни үйде қолдансақ алайда сіздің яғни жасыратын енді құпия мағлұматтарыңыз болса және сіздің операциялық жүйеңізде толық қауіпсіздікті қамтамасыз еткізгіңіз келсе онда осының барлығын көз жүгіртіп оқып шығып танысып және оны кейбір қалыпқа келтіру жұмыстарын өшіріп тастағаныңы жөн сол сияқты микрофон немесе тіркелі ақпараты дейді яғни бағдарламаға менің атыма суретіме және басқа да тіркелгі ақпаратыма қатынасуға рұқсат ету дейді яғни сіз мысалы кейбір жерге тіркелуіңіз мүмкін регистрация жасайсыз сол кезде автоматты түрде таң, ә, сақтап қалатын яғни қатынасуға рұқсат бергіңіз келсе онда қосып қалдырасыз егер қаламасаңыз бұны да өшіргеніңіз жөн сол сияқты мысалы қоңырау журналы электрондық пошта хабар алмасу дейді яғни бұл жерде барлығын бір оқып шығыңыз және қаламасаңыз оны өшіріп тастаңыз бұл жерде мен барлығын жеке қарастырып талдап отырған жоқпын себебі әрине бұл жерде қалыпқа келтіру жұмыстарын барлығымыз жеке басымыздың қалауына қарай іске асырамыз олай болса құпиялық параметрлерді қалыпқа келтіруді бірінші іске асыратын жеріміз яғни осы ә, параметрлер соның ішінде құпиялық параметрлерін қалыпқа келтіру келесі бізде осы интернет торабында осындай қалыпқа келтіру жұмыстарды автоматты түрде іске асыратын бағдарламалар бар яғни олар автоматты түрде сіздің енгізген бағдарламаларыңызды сондай ақ кейбір ақпараттарды интернет торабына таратпайды оның барын бұғаттап өшіріп тастайды алайда ол бағдарламалардың ішінде де қауіптісі болуы мүмкін сондықтан ә, оның барлығын яғни басқа адамдардың пікірлерін сондай ақ бұл бағдарлама сенімділігін оқу керек оның ішінде де кейбіреулері вирус әкелетін қатерлі бағдарламалар болуы мүмкін олай болса мен сондай бағдарламаның біреуін яғни көпшілік кеңес ретінде айтқан бағдарламаның бірін сізге қысқаша таныстырып кетпекшімін ол спай деп аталынады және spy ботты мен мысалы бингтен іздеп көрейін енді spyй бот бағдарламасы яғни қазір мен ресми сайтын ашамын және бұл жерде сэйфер тер яғни сызықша network нүкте орг сайтына сілтеме жасап тұрғанын көріп тұрсыздар яғни spy бағдарламасы бұл anti spy яғни сізді біреу бақылайтын болса немесе вирустарға қарсы және malway дейді яғни қауіпті бағдарламаларға қарсы бағдарламалық шешім екенін көріп тұрсыздар яғни бұл антивирус malwe анtи spy бағдарлама деп айтуға болады және бұл бағдарлама негізі ақылы да екенін байқайсыздар алайда тегін нұсқасы да бар және осы тегін нұсқасын интернет торабында көптеген қолданушылар кеңес ретінде айтып жатады олай болса сіздер осы бағдарламаны яғни қажет деп тапсаңыздар операциялық жүйеңізде құпия сақтағыңыз келетін және сізді ешкім қадағаламасын сондай ақ сізді хакинг жасамасын деген ойыңыз болса онда осындай бағдарламалармен танысып көрсеңіздер болады енді жалпы қорытындылай айтқа кететін болсам windows он операциялық жүйесі негізінен соңғы операциялық жүйе екені белгілі және бұл жерде көптеген сақтық шаралары сондай ақ Ә, интернет торабынан жасалынатын шабуылдарға қарсы бағдарламалар соңғы кодтар яғни программист мамандар барлығын қалыпқа келтірген белгілі ә, xp Vista сияқты операциялық жүйелерді қолдау тоқтатылды сондықтан windows 7, немесе 8, он операциялық жүйелер жұмыс жасайды енді windows он операциялық жүйесінде яғни аса сақтық шараларын қабылдағыңыз келсе онда антивирус бағдарламаларды сондай ақ жаңа көрсеткен спай сияқты бағдарламалар ә, немесе жаңағыдай қарапайым қалыпқа келтіру жұмыстарын жасауға болады енді интернет торабыда көптеген тегін антивирус бағдарламалардың да бар екені белгілі ал біздің бүгінгі сабақта қарастырғанымыз ол осы windows 10 мен сіздің араңыздағы интерактивтік яғни байланыс ұйымдастыру және оны қауіпсіз етуге арналған бастапқы қадам шаралар олай болса енді қай жерден қарастырылатынын және қалпа келтіруге болатынын көрсеттім бұл сабақ сіздерге пайдалы болды деген оймен келесі сабақта кездескенше мен сіздермен әзірге қоштасамын